шығаның белгісі. Біз елден шыққанда күнде сәскелікке жақындап еді. Ұшпалы сұр бұлттар көшкен керуен сықылды, тіркесіп оңтүстікке қарай жылжып ұшып, күннің көзі біртіндеп ашыққа шығып, жылы шырай нұрын шаша бастады. Әйткенмен солдан соққан салқын жел өзінің өткірлігімен жұқа киімнен ызғарып өткізіп, тоңдырып, сентябрь айының жеткендігін жолаушыға ерексіз біз екеу едік. Менің астымда жор тақылау, тапал, торы ат, жүргіштеу. Ер тоқымым ескілеу, байлардың малға мінетін ер тоқымы. Үстімде қонған үйімнен сұрап киген шидем күпі. Қолтығымдағы жыртығынан жел өтіп мазамды алыңқырап келеді. Жолдасым 30-40-тардың шамасындағы жер ортасы адам, сиректеу сақал, мұрты бар, қара бұжыр, күлімсіреп дөңгеленіп тұрған қара кезді, пішініне қарағанда бір түрлі сөйлемпаз адам секілді. Астында қойшылар мінген қара кербесті үсті-үстіне ұрып отырмаса кейін қалып қала береді. Жер артымыздан еді, ауылдан 10-15 шақырым шықтық. Жаздай жайлап елдің шаңын шығарып тастаған жайлауын қақ шарып құбылаға бет алып келе жатырмыз. Жанды қарта жоқ. Бірен саран шалшық сулардың басында ұялып отырған топ-топ қаздарды көресің. Елдің жұртыңда жер ошақтың араларындағы сүйек саяқтарды, елдің сыртындағы ескі апандардың маңайына тасталған бірен саран өлімтікке 10-15-і жиналып қарақыз, қарға, өгіз шағалалар той-тойлап жатыр.